Баршаңызға қайырлы күн. Сіздермен бірге қаттаманан дайындайтын боламыз. Өте дәмді, өте қатпарлы қытырлақ болып шығады. Алдымен суымызға қантымызды салып, араластырып, оның үстінен дрожжымызды саламыз. Дрожжымыздың үстінен тұзымызды және өсімдік майын салып, араластырып, үстінен ұнымызды електен өткізіп, аз-аздан салып, орташа қаттылықта қамыр илейтін боламыз. Егер сіздер мен каналыма жазылмаған болсаңыз, тіркеліп, лайк басып, қоңыраушаны басып қоюды ұмытпаңыз. Қамырымызды жылы жерге аздаған уақытқа қоямыз. Бетін жауып қойып қоямыз. Аздаған уақыт өтем дегенше арасына жағатын майымызды дайындайтын боламыз. Ол үшін бөлме температурасында тұрған сары майымызға сметана немесе майонез қосып араластырып жақсаңыздар болады. Қамырымызды 4 бөлікке бөліп алып, әрқайсысын суала жасап шығамыз. Және оны өзі қолымыздың көмегімен жаятын боламыз. Пока оған дейін бір 15 минут, 20 минутқа тағы да бір рет қойып қоямыз. 15-20 минут өткеннен соң қолымыздың көмегімен майды жаға отырып, жұқа етіп қамыр жаятын боламыз. Қамырымызды жайып болғаннан соң тағы да бір рет май жағып жіберіп, жаңағы маймен сметана араласқан немесе майонез араластырасыздар. Осыны бір рет жағып жіберіп, тығыз етіп орап шығамыз. Дайын болған қамырымызды тоңазытқышқа 4-5 сағатқа қойып қоямыз. 4-5 сағат өткеннен кейін пергамент қағазының үстіне қамырымызды қойып, жаймендеп қолымызбен басып шығамыз. Үстіне жұмыртқаның сарысын жағып, күнжіт сеуіп, 180 немесе 200 градуста пешіңізге қарай пісіріп аласыз. Ас болсын. Өте дәмді, өте қатпарлы болып шығады. Жасап көруге кеңес беремін. Каналға тіркеліп, лайк басып, қоңырауды басуды ұмытпаңыз. Видеоны соңына дейін қарағандарыңыз үшін рахмет. Алда көптеген видеолар болады. Жіберіп алмаңыз.